Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жетсу арнасында жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, Сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Жаңа жылдан бастап елімізде сұйытылған газ 4-6 теңге аралығында қымбаттады. Десе де баға әр өңірде әр түрлі. Тіпті кейбір пысықайлар осыны пайдаланып, газ құнын 8-10 теңгеге дейін өсіріп жүрген. Жалпы Алматы облысында газдың 1 литрі 6 теңгеге қымбаттап отыр. Толықтырып, тілшіміз Мәдина Берікқызы тарқатады. Жалпы қаладағы көп пәтерлі тұрғын үйлердің дені орталықтандырылған газ жүйесіне қосылған. Әзірге сұйытылған отын пайдаланып отыр. Мәселен, жарқын пәтер иелерінің кооперативі құрамында көп қабатты 7 тұрғын үй бар. Барлығы 300 пәтер. Олардың әрбіріне шаққанда орташа есеппен 2-3 текше метр газ жағылады. Сондықтан тарифтегі бұл өзгерістен қымбатшылық аса байқалмайды, дейді мамандар. 6 теңге, я думаю, это немного наши жители. Меніңше, газдың 6 теңгеге қымбаттауы ол көп емес. Тіпті тұрғындарды наразылық білдірмеді. Алайда көбі бағаның өзгертілгенінен бейхабар. Жолақысы 20 теңгеге қымбаттаса, газ тек 6 теңгеге өсті. Және ол өз бағасын ақтайды. Себебі оны жеткізіп толтыруға жет. Және тазылап тұру керек. Бояуы тағы бар. Газ бағасының көтерілуімен кішкентай баллонның құны 1700, ал үлкені 2700 теңгеден сатылып жатыр. Биылдан бастап елімізде автогаз бағасы қымбаттады. Мәселен, айта кететін болсақ, Талдықорғанда оның бағасы бұрындары 74 теңге болса, бүгінде оның бағасы 80 теңгені құрайды. Талдықорған жүргізушілері 1 қаңтардан бастап жанармай бекеттерінде сұйытылған газдың бағасы біршама өзгергенін айтады. Тіпті тұрақты емес. Өйткені шаһардағы кейбір жанармай бекетінде сұйытылған газ 80 теңге болса, ал тағы бірінде 85 теңгеден сатылып жатыр. Жаңа жылдан бері бәрін қымбаттатыр ғой. Бензин де, газ да. Не істейміз енді ол? Бұл баға енді негізсіз өспейді. Мамандар мәліметінше кәсіпкерлер бағаның өзгеретінін алдын ала білген. Яғни еліміздің энергетика министрлігі қаңтардан бастап сұйытылған газдың құны бірден 13%-ға қымбаттайтынын мәлімдеген болатын. Мадина Берікқызы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда жетісулық ең дарынды оқушылар сайысқа түсіп жатыр. Облыстық пән олимпиадасына әр аудан қаладан 800 шәкірт қатысуға ниет білдірген. Білім байқауында мектеп оқушылары жаратылыстану, математикалық және гуманитарлық бағыт бойынша 13 пәннен білім жарыстырады. Ал 100-ден жүйрік шыққандар олимпиаданың республикалық кезеңіне жолдама алады. Облыстық пән олимпиадасы нағыз дарынды шәкірттер бас қосатын алаң. Байқауда бағы жанғандар республикалық бәсекеге қатысады. Одан жеңімпаз атанса, жоғары оқу орындарының грантына ие болады. Сол үшін бұл бәсекеге әр шәкірт ерекше дайындалады, жүлделі орыннан көрінуге ұмтылады. Әділбек Оралбек те үлкен үмітпен келді. Мәлкеев атындағы білім инновация есік лицей интернатының 11-ші сынып оқушысы олимпиадаға химия пәні бойынша қатысып жатыр. Күрделі химиялық тәжірибелерді сынақтан өткізуге құмар ол 2 жыл қатарынан бұл жарыста бірінші орынға ие болған. Химия негізі өзі қиын пен, бірақ мен мектебімде көптеген мұғалімдер және ата-аналарым қолдау жасады. Олимпиада мен тек қана химиядан ғана дамытқан жоқ, және жарысатын нелерінен де дамытты. Сондықтан мен болашақта бір ғалым болғым келеді. 13 пән 800 оқушы, нөмірі 9-шы орта мектепте өтіп жатқан білім сайысы 2 кезеңнен тұрады. Шәкірттер алдымен теориялық жақтан қарым қабілеттерін сынға салады. Содан кейін онысын нақты іс тәжірибе жүзінде көрсетеді. Сұрақтарды білім және ғылым министрлігі дайындаған, мемлекеттік құпия ретінде сақталып, оқушылардың көзінше таратылып берілді. Бұл олимпиада интеллектуалды, дарынды балаларға арналған, және де әр тапсырмалар әр пәннен келетін өте күрделі болады. Егер де бала сол пәннен білімі жоғары болмаса, ол балалар ол тапсырмаларды шығара алмайды. Сол себептен бізде облыстық деңгейде білім басқармасының ұйымдастыруымен дарын бейімдік ауысым мектебі болады. Сол мектепте біз арнайы балаларды дайындаймыз. Оқушылардың білімін арнайы құрылған қазылар алқасы сарапқа салады. Олар еліміздегі іргелі жоғары оқу орнының ғылым докторлары мен профессорлары. Тіпті бұл құрамда кезінде пән олимпиадасынан жеңімпаз атанып, бүгінде шетелде білім алып жатқан студенттер де бар. Шара барысын 10-нан астам тәуелсіз бақылаушы қадағалап отыр. Осы топтың хабарлауынша ешқандай ереже бұзғандар байқалмаған. Олар тәртіптері мен білімдері арқылы ұстаздардың оң бағасына ие болған. Әсіресе эссе жазудан жарысқандарға филолог мамандар дән риза. Тілге деген сөз саптауы, көркем сөйлей алуы, көркем тілді жеткізе алуы жағынан балалардың қазіргі кездегі білімінің және өзінің көзқарасының, ойының дамығандығын осы кешелік бергі тұрдан байқадық.
білім сайысының қортындысы ертең шығарылады. Әр пән бойынша үш орын егер анықталады. Яғни 100-ден жүйрік шыққандар мойындарына алтын, күміс, қола медальдарды тағып қайтады. Мұхит Тоқтасын, Ғабит Қаптырахман, Жетісу, Талдықорған. Компьютер және видео ойындарына деген құмарлық енді психикалық ауытқу ретінде саналатын болды. Бұл туралы халықаралық денсаулық сақтау ұйымы мәлімдеп отыр. Осы және өзге де ақпараттар алдағы топтамада. Астанадағы дельфинарилардың бірінде су жануары жаттығу барысында доп қалдығын жұтып қойған. Сонан ойын сауық мекемесінің қызметкерлері дереу дабыл қағып аққалаттылардың көмегіне жүгінді. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығы ауруханасының эндоскопист дәрігерлері жедел оқиға орнында барып, дельфин ағзасын тексеріп, 20 минуттың ішінде оның ағзасын тазартып берген. Осылайша олар алғаш рет ветеринар әріптестерінің қызметін абыроймен атқарып, ерлік жасады. Айта кетейік, шағын операцияға 4 дәрігер мен 2 мейірбике қатысты. Қазір Дейсон атты 2 жасар дельфиннің жағдайы жақсы. Ерімізде ақпаратты қауіпсіздіктің әлі де әлсіздеу болып тұрғанының тағы бір дәлелі жуырда қазақстандық сайттарға жаңа вирустық шабуыл жасалды. Салдарынан мыңдаған қазақстандық күнделікті қолданып жүрген үш бірдей интернет ресурс зардап шекті. Белгілі болғандай хакерлер бұл ақпарат порталдарын қолданушылардың жеке деректеріне қол жеткізіп, электронды ақша жасауды жоспарлапты. Қазір қауіпсіз елді, дегенмен олқылықтардың қайталанбайтынына кепілдік жоқ. Шабуыл жасалған компьютерлер арқылы криптовалютаға иелік етуге мүмкіндік беретін майнерлер вирусты қазақстандық үш бірдей сайтта анықталды. Олардың әрқайсысында мыңдаған қолданушы тіркелген. Мәселен, хакерлер қазақстандық бухгалтерлерге арналған Balance.kz порталына еніп, ондағы есеп-қисаптар базасын өз мүдделері үшін пайдалануды көздеген. Компьютер және видео ойындарына деген құмарлық енді психикалық ауытқу ретінде саналатын болды. Халықаралық денсаулық сақтау ұйымы осындай шешімге келді. Ауру түрлерінің жаңа тізімі 2018 жылдың ортасына қарай жарияланбақ. Бұл туралы ұйымның баспасөз хатшысы Тарик Язаревия хабарлады. Ал бұл құмарлықты қалай анықтауға болады? Мамандар компьютер және видео ойындарына шамадан тыс көп уақыт жұмсау, күнделікті шаруаларын ысырып тастау, одан келген зиянға қарамастан әрі қарай жалғастыра беру аталған дерттің басты белгілері екенін айтады. Ойынға құмар адамдардың мұндай әдеті оның жеке өмірі мен жұмысына әсері анықталған жағдайда осындай диагноз қойылады. Халықаралық денсаулық сақтау ұйымының пікірінше, диагнозды қою үшін кем дегенде бір жыл уақыт керек екен. Ел жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарының негізінде дайындаған Аялым Сансызбаева, Жетісу арнасы. Алматы облысында 9 мен 12 қаңтар аралығында кей жерлерде жауын-шашын болуы ықтимал. Синоптиктердің айтуынша, тіпті ауа температурасы күндіз 8 градусқа дейін жылынуы мүмкін. Ауа райының бұлай күрт жылынуына оңтүстіктен келген антициклон себеп. Мұндай құбылыс әсіресе өңіріміздің оңтүстік аймақтарына тән. Араға жыл салып қайталанып тұрады. Десе де арқаны кеңге салуға болмайды. Жақын күндері қыс өз күшіне мініп, күн райы қайта бұзылады. Тұман түсіп, жел тұрып, көктайғақ болуы мүмкін дейді Қазгидромет мамандары. Синоптиктер облыс тұрғындарына қаңтар айының 2-ші онкүндігі құбылмалы болатынын ескертеді. Яғни жауын шашын соңы қалың қарға ұласуы мүмкін. 15 қаңтардан бастап күн күрт суытады. Ауа температурасы кей жерлерде минус 27 градусқа дейін төмендейді. Синоптиктердің мәліметінше, мұндай ауа температурасы соңғы рет 2001 жылы болған. Тауға шығатын тұрғындарға жақсы ауа райы болады. Күндіз ауаның температурасы әлі төмен болып тұрады. 10-15 градус аяздың аралығында. Түнгі температура 20-25 градусының аралығында болады. Құр қар жаумайды. Күн шығып тұрады. Сол ана 9-нан бастап ауа райы бұзылады. 18-нен бастап түнгі температура 20-25 болады. Күндізгі температура 10-15 градус аяз болады. Шартараптағы ақпараттардан хабардар болыңыздар кезек жаһан жаңалықтарында. Ақш үкіметі Пәкістанға қауіпсіздік саласына бөлінетін қаржылай көмек көрсету тоқтатты. Бұл туралы ел президенті мәлімдеді. Айта кетсек, америкалықтар соңғы 15 жылда Исламабадқа 33 миллиард доллар қаржы бөлген. Алайда бұл пікірмен Пәкістан билігі келіспей отыр. Сондай-ақ Ақш билігі Пәкістанда Ауғанстаннан келген содырларды жасырып, лаңкестікке қолдау көрсетті деп айыптап отыр. Алайда Ақш ресми Исламабад бағыттағы ұстанымын өзгертсе, тиісті шешім қайта қарастырылуы мүмкін екен алға тартты. Украинаның ұлттық валютасы құнсызданды. Салдарынан жаңа жылдан бастап, елдегі жанармай бағасы бұрын соңды болмаған ең жоғарғы көрсеткішке жеткен. Ресми ақпараттарға жүгінсек, сатылымдағы сұйық отын бағасы елдің басым бөлігінде бірден шарықтап әлі тұрақтамай тұр.
Атап айтсақ, АИ 95 маркалы бензин бағасының 1 литрі 32 гривна, яғни біздіңше 385 теңгеге жеткен. Айта кетсек, елде соңғы 3 айда ақш доллары 6%-ға өскен. Сондықтан жанармай бағасының шарықтауына тікелей ықпалын тигізді, дейді мамандар. Өткен жылы Украинадағы жанар жағармай бағасы 20%-ға дейін өсіп, бұрын соңды болмаған бағаға көтерілген болатын. Аспан асты елі қалың қар құрсауында қалды. Ағылпаның шамадан тыр жауы салдарынан аймақта 13 адам қаза тапқан. Ресми мәліметтерге жүгінсек, төтенше жағдай Анхой провинциясында тіркелген. Мұнда Ағылпа қар қаңтардың 3 мен 5 аралығында тынымсыз жауған. Салдарынан 600 нысан қираған. Сондай ақ қоғамдық көлік қатынасы әуе рейстері тоқтаған. Мамандардың хабарлауынша, аймақта ауа температурасы -5 градустен төмен, ал қардың қалыңдығы 30 сантиметрден асады. Қолайсыз ауа райынан әсіресе ауыл шаруашылығы саласы қатты зардап шекті. Алдын ала болжам бойынша ел экономикасына 500 миллионнан астам шығын келген. Өңірімізде алғаш рет ұйымдастырылған Патриот Кизет реалити шоуының қатысушылары Лондон Олимпиадасының женгпазы Серік Сәпиевпен кездесті. Ол белсенді жас буынға бокстың қыр-сырын айтып, өз тәжірибесімен бөлісті. Сауалдарына жауап берді. Жастарға қызмет көрсету орталығында өткен дөңгелек үстел барысында реалити шоу қатысушылары да жобадан алған әсерлерін айтты. Онда 18 бен 22 жас аралығындағы Жетісу өңірінің үздік деген 16 былғары қолғап шебері өнер көрсеткен болатын. Екі аптаға созылған жобада өзара күш сынасып, ең мықтыны анықтады. Нәтижесінде қараталдық Мирас Ертанов чемпион атанды. Ол енді ақштың Лас-Вегас қаласына жол тартпақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша, реалити шоудың басты мақсаты жергілікті дарынды жастарды әлемдік промоутерларға таныстырып, кәсіпқой боксқа жол ашу. Бұл бастамаға оң бағасын берген олимпиада чемпионы Серік Сәпиев Патриот Кизет реалити шоуын республикалық деңгейде ұйымдастыруды құптап отыр. Патриот Қазақстан конкурсы өткізді. Енді қазір республикалық деңгейде өткізуге осындай конкурс өткізуге сұрайды. Енді сөйлесеміз Астанада министрліктермен. Талдықорғанда волейболдан жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Бұл біріншілікте еліміздің әр өңірінен келген 13 команда өзара мықтыны анықтайды. Бұл тізімде Алматы облысының жастар құрамасы да бар. Жерлестеріміз Астана және Павлодар командаларымен бір топқа түскен. Талдықорғандықтар бірінші айналымда бос. Олардың алғашқы қарсыластары Керекуден келген жігіттер. Бұдан бөлек бастапқы сайыста Шымкент Ақтөбемен кездесіп 3-1 есебімен ұтты. Ал Алматы Қызылордада кездесуінде Алатау баурайынан келіп жеткен спортшылар жеңіс тойын тойлады. Бұл біріншілік Талдықорған жерінде 20 жылдан соң алғашқы рет өтіп отыр. Ел чемпиондығынан бірден бір үміткер команда ол Жетісу өңірінің спортшылары. Олардың негізгі қарсыластары Алматы қаласы мен оңтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан облысының құрамалары. Олар өздерінің алғашқы кездесулерін жеңіспен бастады. Волейболдан 2001 жылы және 2004-2005 жылғы туылған жасөспірімдер арасында қысқы чемпионат өтіп жатыр. Бұл жарыс жыл сайын өтеді. Негізгі мақсаты осы жасөспірім кезінде балалардың спортта волейболдағы шеберліктерін арттырып, республиканың құрама командасына дайын спортшыларды іріктеу ойындары салынады. Сенбілік жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.